Қайырлы күн, менің есімім Мөлдір. Рестеге алғаш туу туралы куәлігін алғаннан кейін баланың тууына және 1 жасқа дейінгі күтіміне байланысты жәрдемақыны қалай алу керектігін көрсетемін. Оның 6 жолы бар. СМС арқылы, халыққа қызмет көрсету бөлімі арқылы, егов порталы арқылы, ЦОң қосымшасы арқылы, Каспи қосымшасы арқылы, Халық Хоум банк қосымшасы арқылы. Әрқайсысына жеке тоқталайық. СМС хабарлама. Бала дүниеге келгеннен кейін арнасына арнайы СМС келеді. Осы хабарламаға жауап беру арқылы жәрдемақы алуға болады. егов порталы арқылы. Портал арқылы жәрдемақы алу үшін электронды цифрлы қолтаңба керек. Порталда авторизацияны өтіп, қажетті бағандарды толтырасыз. Қызметтің нәтижесі жеке кабинетіңізге келіп түседі. Халыққа қызмет көрсету бөлімінің маманына жүгінсеңіз, құжаттардың толық топтамасын жинап, барлық балаңыздың туу туралы куәліктерін, банктің шөт нөмірін тапсырасыз. Екінші деңгейлі банктердің қосымшалары арқылы онлайн түрде әлеуметтік шот ашып, 2 минутта өтінішті бересіз. Ал мобильді ЦОң қосымшасы арқылы жәрдемақы алу үшін халыққа қызмет көрсету бөлімінің операторы сізге бейне қоңырау арқылы қызмет көрсетеді.